жұмысын жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Вьетнам халқын ұлттық мерекесі тәуелсіздік күнімен құттықтап жедел хат жолдады. Біз шынайы достық пен табысты саяси диалогқа негізделген Вьетнам Социалистік Республикасымен арадағы конструктивті серіктестікті жоғары бағалаймыз. Жуырда Ханойда Қазақстан-Вьетнам қатынастарының барлық бағыты бойынша өткен ашық әрі мазмұнды талқылауларымызды ерекше еске алам деп жазылған жедел хатта. Қасым Жомарт Тоқаев екі жақты ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға дайын екенін растап, Вьетнам басшысы игі бастамаларына табыс тіледі. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев үкімет құрамына бірқатар тағайындау жасады. Атап айтсақ, президент жарлығымен Серік Шыманғарин және Тамара Дүйсенова премьер-министрдің орынбасары болды. Олар бұрынғы лауазымынан босатылды. Сондай-ақ ішкі істер министрі қызметіне Марат Ахметжановтың орнына Ержан Сәденов келді. Бұған дейін ол министрдің орынбасары қызметін атқарған еді. Ал Марат Қарабаев жаңадан құрылған көлік министрі болып тағайындалды. Мәдениет және ақпарат ведомствосын Аида Балаева басқарады. Ол бұған дейін президент әкімшілігі басшысының орынбасары қызметін атқарған еді. Ал сауда және интеграция министрлігіне енді бұрынғы вице-министр Арман Шаққалиев жетекшілік етеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау саласында да жаңа басшы бұл лауазымда Светлана Жақыпова атқарады. Туризм және спорт тізгінін енді Ермек Маржықбаев ұстайтын болды. Ол бұған дейін Ақмола облысының әкімі лауазымында болған. Одан бөлек Ернар Баспаев, президент кеңесшісі, Әсет Ерғалиев, президенттік экономикалық мәселелер жөніндегі көмекшісі болып тағайындалды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ішкі істер министрлігінің басшылық құрамымен кеңес өткізіп, Ержан Сәденовті таныстырды. Президент ведомствоның жаңадан тағайындалған басшысы ішкі істер органдарында 30 жыл еңбек еткенін, аудандық жедел уәкіл қызметінен министрдің орынбасары лауазымына дейін көтерілген атап өтті. Сондай-ақ кешегі жолдауда берілген тапсырмалардың іске асырылуы көбіне құқықтық тәртіптің деңгейіне байланысты екеніне мән берді. Бұл ретте полиция маңызды рөл атқаратынына тоқталды. Одан бөлек президент ішкі істер орган жұмысын түбегілі өзгертуге халықпен және азаматты қоғам институттарымен тұрақты байланыс жасауға қатысты жаңа идеялардың қажеттілігіне назар аударды. Үкімет басшысы Әлихан Смайылов бүгін тағайындалған министрлерді жаңа ұжымдарына таныстырып, алдағы міндеттерін айқындап берді. Алдымен мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева мен оның ұжымына президент креативті индустрияны дамыту бойынша бірқатар міндет қойғанын атап өтті. Ал сауда және интеграция министрі Арман Шаққалиевті таныстыру кезінде ішкі сауданы дамыту, тауар мен қызмет экспортын ілгерілету үшін маңызды міндеттер жүктеді. Премьер-министр Марат Қарабаевты көлік министрлігінің ұжымымен таныстырып, саланы дамытудың стратегиялық маңызына тоқталды. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова болса, жұмысқа орналастыру, еңбек даулары, зейнетақы, жәрдемақы тағайындау мәселесін тиімді шешуі керек. Ал туризм және спорт министрі Ермек Маржықбаев жаңа ұжыммен бірге жүктілген міндеттерді уақытылы іске асыруы тиіс. Енді министрлер кабинетін ауқымды жұмыс күтіп тұр. Олар өз саласын серпілту үшін үлкен өзгерістер жасау тиіс. Бүгін премьер-министр Әлихан Смайылов үкімет отырысын өткізіп, жолдауда жүктелген міндеттерді іске асыру мәселесін қарады. Атап айтсақ, инвесторларды салықтан босатып, қорғаныс, геология, IT және білім саласын дамыту бойынша тапсырмалар берді. Әсіресе жаңа министрліктерге артылған жүк ауыр. Мәселен, туризм және спорт министрлігі туристік салада кемінде 15 ірі жоба тізбесін айқындап, оларды іске асыру үшін жол картасын әзірлеу керек. Ал жаңадан құрылған көлік министрлігінен темір жолдағы бірқатар ірі құрылымдарды, инфрақұрылымдық жобаларды жеделдетуі талап етілді. Оған қоса ведомство 2029 жылға дейін 4000 шақырымнан астам автомобиль жолын күрделі жөндеу керек. Одан бөлек су саласына кешенді реформа жүргізіледі. Бұған дейін су ресурстар және ирригация министрлігі бұған жауапты. Негізгі міндеттердің бірі су саласына кешенді реформа жүргізу болмақ. Ол үшін жаңа су ресурстары және ирригация министрлігі құрылды. Министрлік жұмысының негізгі басымдықтары су үнемдеудің озық технологияларын кеңінен пайдалану, трансшекаралық өзендердің ресурстарын бірлесіп басқару бойынша өзара іс-қимыл жасау, жаңа тарифтік саясат пен нормативтерді енгізу, заманауи су шаруашылығы инфрақұрылымын салу болады.
Лешан Сүгірватындағы Жетсу мемлекеттік университетінің оқытушы профессорлық құрамы мемлекет басшысының жаңа министрліктер құру туралы бастамасына қолдау білдірді. Өйткені мұхитқа шығатын жолы жоқ біздің еліміз үшін көлік логистикасы маңызды саланың бірі. Батыс пен шығысты, оңтүстік пен солтүстікті байланыстырып, достық қарым-қатынас пен сауда сақтықты арттыру ісі көлік логистикасы арқылы жүзеге асады. Осы орайда 4000 шақырымнан астам жол төселіп, ескі су арналары қайта қалпына келтіріледі. Оған қосымша бірнеше жаңа канал салынады. Әлемдік деңгейде ғалымдардың барлығы күні бүгінге дейін дабыл қағып отыр. Болашақта су тапшылығы бізде болатындығын айтып, сондықтан да сол су тапшылығының алдын алу мақсатында осындай арнайы министрлік құрылып, соған арнайы жұмыстар тапсырылды. Қателеспесем, 20-ға жуық жаңа каналдар салыну, 15-ке жуық жаңағы каналдарды жаңа жөндеуден өткізу деген сияқты, соларды естіп біз бір шетінен қуандық. Ал Петропавл қаласының тұрғыны Евгения Сташка ұзындығы 5 метрден асатын су көлігін жасап жатыр. Ол үшін өз пәтерін цех қайналдырған. Шебер туындыны құрастыруға 20 жылдан астам уақытын жұмсаған. Қазір шағын кеме 80%-ке дайын. Тақырып таймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Это моя пятая. Собственно, руками пятая, да, и с братом совместно шестая. То есть еще одну с братом делали. Евгений Осташка су көліктеріне бала кезінен құмар. Бұл оның өз қолмен жасаған 6-шы туындысы. Қария осыдан 23 жыл бұрын оны пәтерінде құрастыра бастады. Ал жақында ғана сыртқа шығарды. Тек 5-ші қабаттан кемені кранмен бөлшектеп түсіруге тура келді. Есть. Ровно 5 метров, а зал 6. Бөлменің ұзындығы бар болған 6 метр, ал мына ғайық болса 5 метр. Барлық жиһазды жертөлеге шығарып тастадым. Осылайша қолда бар материалмен құрастырдым. 20 жылдан астам уақыт пәтерде тұрды. Қазір бөлме мәжептәуір кеңейіп қалған секілді. Жалпы бұл қайықты жасап жатқанымды көбі білмеді. Қазір шебердің туындысы 80%-ке дайын, оны журналдағы сызбаларға қарап құрастырған. Сәтін салса, көктемде құрылыс жұмыстары толық аяқталады. Қырлап-сырлап арнайы қозғалтқыш орнатпақшы. Осылайша қария алда Есіл өзенімен алыс сапарға аттанбақ. Ну, выйти можно выходные дни там. Демалыс күндері табиғат аясында уақыт өткізу үшін таптырмас көлік. Жағада шатыр құрып әуре болмайсың. 6 адамға арналған жатын орны бар. Әрі бұл кеме 1,5 метрлік толқынға қарсы жүзе алады. Болашақта сынақтан өткіземін. Сол күнді асыға күтіп жүрмін. Евгений Осташка бұл кемесін Славия 2000 деп атады. Ол келер жылы су айдынына шығарылады. Самат Қайырденұлы, Төлген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Енді жаһан жаңалығына ойыссақ, Испанияның Балеар аралдарында соққан дауыл салдарынан әуе кемесінің мыңдаған жолаушысы тәулік бойы ұшақ рейсін күтуге мәжбүр болды. Табиғаттың қолайсыздығымен қатар Ұлыбританияға қатынайтын ұшақтың техникалық ақаулығы байқалған. Тақырыпты Испаниядағы тілшіміз толықтырады. Бұл Пальма де Майорка аралының әуежайында түсірілген кадрлер. Мыңдаған жолаушы тәулік бойы Ұлыбританияға қатынайтын ұшақ рейсіне міне алмай, әуежайда түнеуге мәжбүр болды. Бұған ең алдымен Балеар аралдарында 3 күн бойы қатты соққан дауыл себеп болған. Бастапқыда ешқандай ақпарат берілген жоқ. Біз күтуден әбден шаршадық. Әсіресе баламен қиын, мазамыз қашты. Өтемақы ретінде келесі рейске билет тегін. Дей тұрғанмен мыңдаған жолаушыға қонақ үй жағы қарастырылған жоқ. Толассыз жауған жаңбыр мен жел Испания ғана емес Германияның Франкфурт қаласындағы әуежай жұмысына да зор кесірін тигізген еді. Атап айтқанда ұшу жолағында су жиналып 70-тен астам рейс тоқтатылды. Ұшып келген жолаушылардың өзі ұзақ уақыт бойы әуе кемесінен түсе алмай, әуежай қалыпқа келгенше бірер сағат күте тұруға мәжбүр болған еді. Испанияда әуе рейстері техникалық ақау табиғат қолайсыздығымен қатар әуежай қызметкерлерінің ереулі салдарынан да бірнеше рет тоқтатылды. Транспорт қызметкерлері, оның ішінде әуе диспетчерлердің талабы жүктелген жұмыстың ауырлығын ескеріп, айлықты көтеру. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Грекияның Евроос аймағындағы орман өрті дес бермей тұр. Екі апта бұрын басталған қызыл жалын 81 мың гектар жерді күлге айналдырған. Мыңдаған адам баспаналарын тастап, қауіпсіз жерге көшіруге мәжбүр болды. Тілсіз жаумен 600-ден аса өрт сөндіруші күресіп жатыр. Евроодақ елдері аймаққа тағы қосымша көмек жөнелтті.
Еуропалық одақта мұндай ірі орман өрті бұрын соңды тіркелмеген. Осы себепті біз Грекияға 400-ден аса өрт сөндіруші аттандырып, 12 ұшақ пен 60 арнайы техника жөнелттік. Бұдан бөлек лаулаған жалынды бақылау үшін жерсерігі жүйесін қолдануға көштік. Ақыштың Техас штатында да аптап ыстықтан орман жанып жатыр. Уоткер округіндегі табиғи қорықта бірер күн бұрын басталған өрт 500 гектар жерге таралып кеткен. Табиғат апатына байланысты бірқатар мекеннің тұрғындары шұғыл эвакуацияланды. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ. Ал Бразилияның Сан-Паулу штатындағы металлургиялық зауыттың бірінде жарылыс болып, екі жұмысшы көз жұмды. Тағы 12 адам жарақат алды. Оқиға Кавруба қалашығына жақын жерде болды. Жарылыстан өндіріс ошағы түгелде қирап қалды. Апаттың себептері анықталып жатыр. Алматы облысының шаруалары су ресурстары министрлігі құрылуынан көп үміт күтеді. Президент жолдауында елде ауызсу мен суармалы тіршілік нәрі оңды солды жұмсалып жатқан сөз етті. Олқылықты түзеу үшін тиімді пайдалануды реттеп, қадағалайтын құзырлы мекеме пайда болғанын айтты. Бұл мәселе Алматы облысында да байқалады. Жыл сайын өңірде егін алқаптарын суаруға қажетті мөлшердің тең жартысы ысырап болып жатады. Ирригациялық жүйелер мен арықтардың тозығы жетті. Шаруалар тамшылатып суару әдісін қолдана береді. Сонымен бірге сорбұлақ су қоймасының техникалық мүмкіндігі толық игерілмей жатыр, дейді мамандар. Қоймадағы су мен 10 мың гектарды молынан суару мүмкіндігі бар. Алайда қазір суарылатын егістік көлемі 3 мың гектарға да жетпейді. Ал жасанды көлге 1 миллиард текше метр су сияды. Елді мекендер қазір сорбұлаққа келіп атыр. Маңайын бәрін, жерлерін бәрін ылғайтып, қалпына келтірейін десе, мүмкіндігі жоқ. Алматы су рұқсат бермей отыр. Қазір бұрынғы насосный станцияларын бәрін восстановить етуіміз керек. Жаңадан насосный станция салуымыз керек. Ұзындығы 2 сантиметрді құрайтын 12 мың тұқы балығы қоянды су қоймасына жіберілді. Енді олар су астында тіршілік етіп, әрі қарай өздігінен көбейеді. Шабақтар көктемнен бері арнайы тоғанда өсірілген. Бір жылда олардың салмағы 500 граммға дейін жетеді. Былтыр қоймаға 30 мыңға жуық шабақ түсті. Мамандардың айтуынша, балық жіберу арқылы судың экологиялық жағдайын жақсартуға да болады. Жіберген мақсатымыз неге? Любительский лов дейді ғой, сол балықшылар, содарға сол үшін жіберіп отырмыз, содар кеп мында аулайды. Бұл балықтарды біз енді көктемнен бастап баптадық, өсірдік, қазір міне жіберіп тұрмыз. Балықтар суға жібергеннен кейін оларды енді 2 жыл аулауға болмайды, негізі олар өсу керек 2 жылда. Қазақстанның IT саладағы әлеуеті жоғары. Қысқа уақытта экспорт көлемінің 5 есе артуы бұған дәлел, дейді мамандар. Мемлекет басшысы жыл аяқталғанша көрсеткішті 500 миллион долларға жеткізуді тапсырды. Осыдан 2 жыл бұрын президент IT саладағы экспорт көлемін 100 миллион долларға жеткізуді тапсырған еді. Ол кезде бұл бір орындалмайтын істей көрінгені рас. Алайда біз межені уақытынан бұрын еңсердік. Сондықтан жолдауда мемлекет басшысы белгілеген мақсат жуық арада жүзеге асады деп нық сеніммен айта аламын. Қазақстанның халықаралық IT аренада беделі бар. Жуырда Тәжікстан президентінің Қазақстанға сапарлап келуі де осыны аңғартады. Көршілес елдер цифрлық үкімет құру бойынша біздің елден көмек сұрап отыр. Қолтемір адамдардың өмірін жеңілдетіп келеді. Әлем ғалымдары жасанды интеллекттің көмегімен ерекше қондырғыларды жасап жарысуда. Мәселен, Қытайда жүргізушінің басқаруынсыз жүк таситын көлік жасап шығарылды. Ал Берлиндегі көрмеде бау-бақшаны арам шөптен тазалайтын қондырғы көрсетілді. Ерекше өнер табыстар жайында әріптесім айтады. Бұл жүргізушісі жүк таситын шағын көлікті Нанкин университетінің ғалымдары жасап шығарды. Ол жасанды интеллект және 5G байланысының көмегімен жүреді. Ал оның ішіндегі сезгіш құрылғы алдындағы жолаушыларды анықтап, кедергілерді айналып өтуге мүмкіндік береді. Бұл көліктердің тағы бір ерекшелігі адамдардың бет әлпетін ажырата алады. Қазір университет кампусында 6 көлік қолданылады. Олар жүк тасумен бірге түнгі уақытта студенттердің қауіпсіздігін қамтамасыз етумен де айналысады. Роботтар келешекте зағип болған жандардың төрт аяқты достарын ауыстырып, сенімді жол көрсеткіштеріне айналуы мүмкін. Швейцариялық ғалымдар осындай құлтемір ойлап тапты. Ол көзі көрмейтін адамға арнайы бағдарламаның көмегімен көмектеседі.
Робот кәдімгі ит сияқты айтылған бұйрықты бұлжытпай орындайды. Бұл үшін мәліметтерді қашықтан жинайтын аппаратпен камера орнатылған. Оған мекеннің картасымен ең тиімді жолдарды дайындап енгізуге де болады. Ал Германияда бау-бақшаны қарап күтетін шағын робот жасалды. Нақтырақ айтқанда жасанды интеллектпен жұмыс істейтін шағын аппарат бақты арам шөптерден тазалауға бейімделген. Құлтемір өзіндегі құтыдан оларға қарсы дәрі себе алады. Робот гүлдерді арам шөппен шатастырып алмау үшін оның жадына 200 мыңнан аса өсімдіктің суреті енгізілген. Дәурен Ақашұлы, Зәуреш Думанқызы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, мен сіздермен қоштасам, аман болыңыз.